Нұх пайғамбардың ажал алдында баласына айтқан 4 өсиеті. Бірде пайғамбарымыз оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Сахабаларына Нұх пайғамбардың өмірінің соңғы сәтінде баласына айтқан өсиетін айтып береді. Нұх пайғамбар өлім аузында жатқан кезінде баласын шақырып алып, оған алтыннан қымбат мына сөздерді айтқан еді. Балам, саған 2 нәрсені жасауды бұйырамын, және сені 2 нәрседен тыямын. Бірінші, егер 7 қабат аспан мен оның тұрғындары, әрі 7 жер таразының бір табағында, ал ля иляха илла Аллах, Алладан басқа сүйінуға лайықты құдай жоқ, таразының 2 табағында болса, онда сөзсіз ля иляха илла Аллах оларды басып түсер еді. Сондықтан күнде ля иляха илла Аллах, Алладан басқа сүйінуға лайықты құдай жоқ деген сөзді айтып жүр. Екінші, айтылу оңай болғанымен таразыда ауыр болған субханаллахи уә бихамдихи, Алла тағала кемшілік атаулыдан пәк, және барлық мадақ Аллаға тән сөзін де жадыңнан шығарма. Үшінші, Құдайдан өзге нәрседен медеттелеп кетуден сақтан. Төртінші, тәкаппарлық пен менмендіктен аулақ бол. Мұны естіген сахабалар пайғамбарымыздан: «Е Алла елшісі, Құдайдан өзгелерден медет сұрауды не екенін түсіндік, ал тәкаппарлық деп аяқ киімнің әдемі екеніне мақтанып, менсінуді айта ма?» дейді. Алла елшісі жоқ деп жауап береді. Сахабалар тағы да: «Онда бір адамның айналасына көп адамдар жинап алып, топ бастап жүруі ме?» дейді. Алла елшісі тағы да жоқ деп жауап береді. Сахабалар: «Сонда бұл жердегі тәкаппарлық пен менмендік деген не деп сұрайды?» Сонда пайғамбарымыз бұл ақиқатты мойындамау және өзгелерді өзінен төмен санап менсінбеу деп жауап берген.